Сәлем, достар! Бұл ОБТ дайындалудың тың әдісі бағдарламасы. Біздің бағдарлама сенің тестті оңай тапсырып, жоғары бал алуың үшін тиімді әдістер ұсынады. Бүгінгі хабарымызда Қазақстан тарихындағы ең ірі мемлекеттердің бірі Түркі қағанаты туралы әңгімелейміз. 6-шы ғасыр. Біздің заман. Қазақ жерінде аса күрделі бетбұрыстар орын алады. Алтай, Сібір, Моңғолия жерінде түрік тайпаларының үстем тап өкілдері бірігіп, күшті әскер күшіне сүйенген Түрік қағанаты атты феодалдық мемлекет құрылады. Осы уақыттан бастап Қазақстан жерінде теле тайпалары мекен ете бастайды. Теле тайпалары құрамына қырғыздар, қарлұқ, оғыз, ұйғыр, үйсіндер кірген. Түрік атауының тұңғыш рет аталуы 542 жылы Қытай шежірелерінде кездеседі. Қытайлар түріктерді Сүнну ғұндар деп атаған. Ал бұрынғы деректерге қарағанда түріктер өздерінің ата тектерін қасқыр деп есептеген. Түрік сөзінің бірнеше мағынасы бар. Соның біріншісі әскери шонжарлар. Екінші мағынасы ту сөзі тауға ұқсайтын бас киімнен шыққан. Келесісі ту немесе тю байрақ. Түрік сөзінің тағы бір түрі мықты, батыл. Және соңғы мағынасы ол отбасы мүшелерінің көшпенді ақсүйектері деген мағынаны білдіретін политикалық термині. Түркі тайпаларына өз мемлекетін құру үшін көрші тайпаларды басып алу керек болды. Бұл оларға ұстанымын күшейтіп, аумағын кеңейтуге мүмкіндік берді. Ең алғашқы түркілердің қылышының астына анағұй басқарған Жужайн тайпасы түседі. Түркі тайпасының қолбасшысы Бумын Қаған Жужайн тайпасына басып кіріп, оларды ойсырата жеңеді. Сөйтіп, Түркі қағанатының негізін салады. Түрік қағанаты Алтайдан Каспий теңізіне дейінгі аумақты алып жатты. Бұл мемлекеттің тарихы жарты ғасырға созылды. 552 жылдан 603 жылға дейін. Бумын Қаған 552 жылы Түркі қағанатының негізін салғаннан кейін көп ұзамай көз жұмады. Таққа оның мұрагер ұлы Қара Ыстық хан ие болады. Бірақ билігі бір жылға толмай қайтыс болады. Мұрагер ретінде таққа Мұқан Қаған отырады. Ол 553 жылдан 572 жылға дейін биледі. Осы 20 жыл ішінде ол Жужайн тайпасын толық жаулап алып, көрші аймақтарды Түрік қағанатына қосып, аумағын кеңейтті. Халықтың басты шаруашылығы жартылай көшпелі және көшпенді мал шаруашылығы болды. Сонымен қатар темір өндіру және өңдеу болды. Түркілер Орта Азияда саяси үстемдікке ие болғаннан кейін басқа да аймақтарды иелігіне қосып алуды мақсат қояды. Бірақ бұған Эфталит тайпалары қарсылық көрсетеді. Эфталиттерді бас игізу мақсатында түркілер Иранмен одақтас болады. Бұл одақ оларға эфталиттерді 563-567 жылдары аралығында жаулап алуларына көмектеседі. Алайда кейін одақтастар, яғни түркілер мен Иран арасында жаулап алынған жерді бөлу кезінде дау пайда болады. Есімізге түсірсек, осыдан бірнеше жыл бұрын қазіргі Иран мемлекеті экономикалық санкцияға байланысты мұнай жеткізуді қайтадан жабамыз деп Қоқан Лоққы көрсеткен еді. Жарты мың жыл бұрын ирандықтардың ата тегі де түркілерге дәл осылай істеген. Олар Византияға жол тартқан түркі керуенін өткізбей қоятын. Түркілер Византияға негізінен жібек апаратын. Түркілер Византиямен жібек жеткізу туралы келісім шарт жасасқан еді, бірақ кейін византиялықтардың өздері жібекті өндіру тәсілін тауып, оларға түркілер керек болмай қалады. Нәтижесінде Иран мен Византия бірігіп енді түркілерге шабуыл жасай бастайды. Сыртқы оңтүстік батыс жақтан келген шабуылға қоса 581 жылы қағанат ішінде билік үшін саяси қырқыс басталады. Ол соғыс 20 жылға созылады. Өзара қырқыс пен әлеуметтік қайшылықтар қағанатты қатты әлсіретіп жібереді. Солтүстік Қытай сондай ақ басқа да мемлекеттің қағанат шекараларына шабуыл жасауы қағанатты одан бетер әлсірете түсіп, Түрік қағанатындағы саяси күйзеліс ақырында 603 жылы қағанаттың екіге шығыс және батыс қағанаттарына бөлінумен аяқталады. Шығыс және батыс түркі қағанаттары туралы алдағы бағдарламада айтатын боламыз. Енді тест сұрақтарына келейік.
Сонымен бірінші сұрақ. Түрік атауы тұңғыш рет қай елдің шежіресінде кездеседі? Жауап нұсқалары: А. Согде, Б. Иран, С. Византия, Д. Славян және Е. Қытай. Дұрыс жауап Е. Қытай шежіресінде. Екінші сұрақ. Түрік тайпасының жалпылама атауы. Жауаптың нұсқалары: А. Оғыз, Б. Теле, С. Найман, Д. Үргеш және Е. Қимақ. Дұрыс жауап Б. Теле. Үшінші сұрақ. 552 жылы Түркі қағандығының іргесін қалаған басшы кім? Жауаптың нұсқалары: А. Мұқан қаған, Б. Жүгей қаған, С. Бумын қаған, Д. Тоқ жабығу қаған және Е. Үш елік қаған. Дұрыс жауап С. Бумын қаған. Төртінші сұрақ. Түріктердің шаруашылығы. Жауап нұсқалары: А. Көшпелі және жартылай көшпелі мал шаруашылығы. Б. Аңшылық. С. Балғаулау. Д. Егіншілік және Е. Ешқандай шаруашылықпен айналыспады. Дұрыс жауап А. Көшпелі және жартылай көшпелі мал шаруашылығы. Бесінші сұрақ. 6-шы ғасырдың 50-ші жылдары түрік қағанаты эфталиттерге қарсы қандай елмен одақтас болды? Жауап нұсқалары: А. Иранмен, Б. Византиямен, С. Қытаймен, Д. Урартумен және Е. Риммен. Дұрыс жауап А. Иранмен. Алтыншы сұрақ. Түркі қағанатының хронологиялық шеңберін анықтаңыз. Жауап нұсқалары: А. 652-700 жылдар, Б. 552-603 жылдар, С. 429-504 жылдар, Д. 441-562 жылдар және Е. 550-605 жылдар. Дұрыс жауап Б. 552-603 жылдар. Жетінші сұрақ. Түркі қағанатында саяси бытыраңқылық қай жылы басталды? Жауап нұсқалары: А. 603 жылы, Б. 601 жылы, С. 558 жылы, Д. 556 жылы және Е. 553 жыл. Дұрыс жауап А. 603 жыл. Түркі қағанатына байланысты кесте, конспект, басқа да керекті мәліметтерді www.bilimtv.kz сайтынан таба аласыңдар. Тақырып әлбетте қиын емес, алайда босаңсымаған жөн. Кез келген жағдайға дайын болу керек. Менің ойымша, ОБТ-ға алдымен психологиялық тұрғыда дайын болу қажет. Спорт дайындап, айлы әдістерге барудың қажет жоқ. Себебі ОБТ бұл рулетка сияқты ғой. Қандай сұрақ келетін алдымен білмейсің. Мен алғаш тапсырған кезде осы мені ОБТ-на, мен басында қорықтым. Себебі ұялы телефондарды өшірткізіп, қатты тексерді. Сол кезде мен қатты қорықтым. Кейіннен мен өз білетін пәннен бастадым. Сонымен ең қиын пән математикадан бастадым. Кейін бұл жерде ең жеңіл сұрақтарды шештім. Кейіннен мен Қазақстан тарихына өттім. Себебі бұл пәннен маған жақсы білетін сұрақтар келді. Кейіннен мен өзім жақсы білетін қазақ тілін шештім соңында. Кәсіби мамандар тест сұрақтарының алдымен жеңіліне, күрделісіне, соңынан жауап берген дұрыс деп кеңес береді. Бүгін біз бар жоғы 50 жыл үстемдік еткен түркі қағанаты жайлы әңгімеледік. Келесі хабарымызда бұл тақырыпты жалғастыратын боламыз. Біздің хабарды сондай-ақ www.bilimtv.kz сайтынан да көре аласың. Келесі көріскенше сау болыңдар.